karahay. Sevlese suda dereldi, havuldan bana kerim say. Tasgan ösin ürüldü, havuldan bana kerim say. Tasgan ösin ürüldü, kalın ağaç yaprağı sabdır da sabızdese, körün bey işerden toprağı, kulpırgan şasıl yer yüzü, körün bey işerden toprağı, kulpırgan şasıl yer yüzü. Армысыздар, ардақты көрермен, эфирде Абайдың сары сөзі сіздермен бірге мен, Елена Абдыхалықова. Жаңа ғана эфирімізді Абайдың керемет әнімен ашқан Қазақстан жастар одағы сыйлығының және халықаралық конкурстардың лауреаты, мәдениет саласының үздігі Нұрсұлтан қалалық мемлекеттік академиялық филармониясының солисі, актер, әнші Нұрай Танабаев. Нұрай, бүгінгі студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Мына қазақтың екшекті домбырасын қолыңызға алып, көптен бері айтып тұрғаның шығар елдегі жағдайға байланысты. Бүгінгі әңгімеміз осы домбыра мен ән салушылар, яғни дәстүрлі әншілер туралы болмақ деген ойдамын. Дәстүрлі әнменен айналысқаныңызға қандай уақыт болды, қанша жыл болды? Шығармашылығыңыз туралы. Мынау енді біріншіден өздеріңізді, мынау енді халқымызды осындай бір тамаша арнаның ашылуымен құттықтағым келіп отыр. Мына Абай атамыздың атыменен Абай арнасы ашылып жатыр. Ұзағынан болсын, құтты болсын деген келеді. Расында да енді өзіңіз айтқандай, мынау енді қазіргі тек біздің халықтың ғана емес, мынау әлемдік әлемге келген бір кішкене қиыншылық. Қазір енді осы өзіңіз айтқандай көптен бері арасында да мінекей сахнаны сағынып, мінекей бүгінгі телеарнаға да келіп отырмыз. Көптен көп рахмет шақырғандарыңызға. Енді өзім жайлы тоқтала кетсем, бұл енді әншілік өнерге енді жастайымыздан келдік. Енді мектеп қабырғасында жүргенде ән айтып сахналарға шығып жүрдім. Менің өз туған жерім Қарағанды облысы Ақтоғай ауданы. Жидебай әйгілі Ақтоғай. Әйгілі Ақтоғай. Күләш дүниеге келген. Күләш дүниеге келген. Әсет атамыз дүниеге келген. Өзіңіз де Әсет Найманбаевтың ұрпағы дейді. Иә. Әсет атамыздың. Біз бір атаның балаларымыз. Сол тоқырауын толқындарының мен бірге жүріп мектеп қабырғасында сахнаға шығып осы қазақтың ән жырын осы өзіміз елге шетелдерде тарту еттік. Өзім сосын кейін 85-ші жылы Алматыда эстрада цирк өнер студиясына Жәнібек Карменов ағамыздың сыныбына. Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк өнер студиясының Жәнібек Карменовтың сыныбына қабылдандым. Жәкеңнен сол бір жылдай дәріс алдым, сонда оқып, одан кейін әскер қатарына кеттік. Әскер қатарына борышымызды өтеп келгеннен кейін екінші курстан бастап Қайрат ағамыздың курсына ауысып, сол Қайрат Қазақстанның қазіргі халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, профессор, Қазақтың әйгілі әншісі, осы Қазақтың халық әндерін,
халыкка насихаттап жеткизип жүргөн кешеги анау Биржан акандардын изин жалгап бүгүндө мынакей казакка сол казактын әнин дарыптап жүргөн агабыздын сыныбын бүтүрүп чыктым. Содан кейин энди жолдама менен ары карай Жезказган филармониясына жолдама менен бардык. Баргандан кийин эмне жакта со көп мен жумуш истегем жок. Мына Жезказган Серке Кожомкулов атындагы Жезказган музыкалык драма театрына актёрлукка чакырып, сол жерде Кызбекти Шегенин ролун ойнауга адам таппай атырмыз деп содан кастинг жарыялап, сол кастингке катышып, мен соган өтүп, содан театрга ауысып кеттим. Эң биринчи рет сол Жезказганда сиздин актёрлук кырыңыз ачылып, иә, актёр болуп чыга келдиңиз. Кийин Азербайжан Мамбетовтун көзүнө түштүңүз. Иә. Негизи мен Алматыга окууга барган кезде театральный институтка барган болатын да. Кадиша Бөкеева апамыздын классына документтеримди тапшырып, бирок энди сол кездерде сондай бир не болду. Университетте окусаң да, жана коллежде окусаң да, биринчи жасың кеп турса аскерге алып кететин. Содан кийин жанагы жерде Кадиша апамыз энди өнөр түйсөң келесиң, аскерге барып кел, баарыбир сени казыр окууга түшкөнмө күздө аскерге алып кетет деп оган түшө алмай калдым жанагы жерде. Содан жан Шегенин ролу менен бастадык. Жезказган театрында 2 жыл отработкада болуп, сол жерде ага бизде ол кезде жолдама эди кой. Бир жаксы казиргидей ол кезде Жезказгандын да бир түркүрөп турган убакты. Түркүрөп турган кези Жезказган театры Жанат Хаджиев маркум агабыздын башчылыгы менен бүкүл халкаралык не бир фестивалдерде, конкурстарда баш жүлдөнү бермей жүргөн кези. Сонун 2 жыл сол жерде болуп, осында 91 жылы Жакып Омаров агабыздын чакыруу менен осы Калеки театрынын ашайык деп жатырмыз деп сол Акмола облусуна келип, ошол жерде алгачкылардын бири болуп, сол Калибек Кубанышбаев театрын бирге ашысып, сол театрда 20 жылдай жумуш истедим. Содан кийин сонда жумуш истеп жүрүп, жана өзүңүз айткандай, калк каһарманы, КСРО халык артисти, айгиле осы режиссуранын атасы дейбиз. Азербайжан Мадиш Мамбетовтун соңгу шакирттеринин биримин мен. Баракелла. Сол кисинин колунан дарс алып, сол кисинин не бир коюлумдарында, спектаклдеринде ойноп, элди өрөлгөн шакасында болдук го кисинин. Содан кийин казак айтат го, ат айналып казыгын табат деп, алгачкы мамандыгыма карай кайтадан бет буруп, ошо 10 жылдан асып кетти, филармонияга келип, сол жерде солист болуп кызмет жасап жаткан жайыбыз бар. Казыр эстраданын дәүрлеп турган убакта. Осы дәстүрлі өнері қаншалықты қазір халықтың сұранысында? Енді қаншалықты деп айтуға болмайды. Негізі бұл ән, халық әні қазақтың қазынасы ғой өзінің. Сонау аталарымыздан келе жатқан. Сондықтан да бұл енді қазақ барда қазақтың халық әні өшпейді деп ойлаймын. Бірақ енді әр әншінің, әр әннің өзінің тыңдаушысы болады мысалы. Бұл халық әндерінің де тыңдаушысы жеткілікті, бірақ насихаттау жағы кішкене кемшіндеу ақсап тұр. Баяғыда есіңізде болар, түскі демалыс концерті деген болатынды. Осы Қазақстан арнасында жаңа жерде бір менен бір жарым кезінде ма жарты сағаттай сол түскі демалыс концертін елдер шай ішіп отырғанда біз енді бәріміз ауылдан шықтық қой. Сол ауылда шай ішіп отырып елдер жаңағы сол теледидарды қойып сол жерде небір әншілер осы Қайрат ағамыз жәкеңдер бар, Мәдениет Ешекеевтер бар, Дәнеш Рақышевтер бар, одан кейінгі мінекей кейінгі келе жатқан жас буындарға дейін барлығын соған көрсетіп, менің өзім 92 жылы Әміре Қашаубаев конкурсында лауреат болған кезде соны түсіріп алған екен. Соны бір жылдай сол қайта-қайта беріп айына бір 2-3 реттен беріп ауыл бір шулақ болатын, ойбай Нұрайды теледидардан көрсетіп жатыр, әй көріңдер деп жаңа жерде сондай бір жаңағы қаймағы бұзылмаған қазаққа бұл халық әндері деген насихатталуы жақсы болатын болса, енді ойлаймын бұл жаңағы эстрада деген бір бөлек. Ол қазіргі кездің енді сұраныс болғаннан кейін де сондай болып тұрған шығар деп ойлаймыз. Бірақ енді неге халық эстраданы көбірек сұрайды? Қазір енді кішкене әншілерге қарағанда неліктен? Мысалы жеңіл дүниеге кішкене бой бұрып бара жатқан сияқтымыз. Мына өмірдің өзі кішкене қыспағы, халықты кішкене қысыңқырағаннан кейін кішкене халық өзі көңіл көтергісі келеді, бір желпініп
жеңілдеу ән тыңдағысы келеді деп ойлаймын мен өз басым мысалы. Театрларда да мысалы драмалық, трагедиялық шығармалардан гөрі комедияларға көбірек көрермен барады мысалы. Сол жағынан шығар деп ойлаймын. Әзіл-оспаққа қазіргі ең мысалы. Жеңіл күлкіге соған кішкене, ол енді әрине кішкене ойландыратын жағдай енді ол. Жеңіл әзіл, жеңіл күлкі, жеңіл ән деген ол енді болашағы өтімді. Қазір өтіп тұрған менен ол болашағы әгі кішкене қысқалау ғой оның. Ғұмыры қысқа, ғұмыры қысқа. Қазір өтімді, қазіргі кезге өтімді болып тұр сондай. Жалпы жеңіл арзан дүние тез өтеді ғой базарда. Әлбетте енді оны өзім. Мысалы мен осы тұрғыда айтам, қазақтың зерлеп, оқа зерлеп тігілген бешпеті базарда қысырылып тұрса, оны адамдардың барлығы көретті, оның бағасы арзан болмайды. Екінің бірі ала бермейді. Ал қазіргі кейбір эстрадалық әндердің халықтың арасына тез таралатыны, мына Қытайдың тауары сияқты, бүгін бір жуғаннан кейін оны қайтадан кие алмайтын сияқты, сондай бір тез арзан қол дүниелер тез өтіп кетіп жатады. Сол үрдіс біздің мына өнерге де аяқ басқаны өзіңізге белгілі. Осы орайда көптеген дәстүрлі әншілердің өкпесі қарағызындай. Біздерге жағдай жоқ, біздерді насихаттамайды. Меніңше, аз насихатталып та жүрген жоқ. Мысалы, арнайы Шалқар радио арнасы көрсетіліп отыр. Біздің ұлттық арнада да көптеген бағдарламалар бар. Кей кезде дәстүрлі әншілер эстрадаға да кетіп жатады. Бұған қалай қарайсыз? Бұл жада өзіңіз айтқандай кішкене эстрада жеңілдеу болғаннан кейін халыққа өзін танытып алғысы келетін шығар мысалы. Біздің енді көп құрбыларымыз, жаңағы өнерде жүрген іні қарындастарымыз бар мысалы. Оны әрине дәстүрменен үйлестіре білсе, нұр үстіне нұр. Мысалы Рамазан Стамғазиев қандай мысалы домбырасы менде сол эстрадаға домбыраны үндестіріп қосып қандай тамаша дүниелер жасап жүр мысалы. Айгүл Қосанова. Айгүл Қосанова мінекей дұрыс айтасыз. Еркін Шүкіман. Еркін Шүкімановтар бар мысалы, мына Кларалар мысалы, Баяны мен Сырнайы менен мысалы, Ардақ Балажановалар мысалы. Енді айта берсек көп мысалы Айгүлдер мысалы, қандай термелер Дилшібаева мысалы эстрадаға салып халыққа ол жағы да керек шығар мүмкін Елмұра да бар мысалы да ол жағы да керек заманауи ағымменен бірақ да мәтінін бұзбай нақышын бұзбай әдемілеп халыққа жеткізіп отырған ол да бір керек дүние шығар мүмкін бірақ енді таза осы домбыраменен кешегі біздің осы жүсекеңдердің ғарекеңдердің қайрат ағаларымыздың айтқан үнін қазір сағынамыз мысалы табиғи тек қана домбыраменен таза домбыраменен мысалы айтылған әндер мен өз басым дәстүрлі әншілерді тыңдаймын. Еркін Шүкіманды өте жақсы көріп тыңдаймын. Айгүл Қосанованы өзіңіз айтқан көптеген біздің әншілерімізді, дәстүрлі әншілерді. Осы соңғы кезде мынадай пайда болды. Дәстүрлі әнші деп айтудың өзі бір кемсітіп тұрған сияқты көрінбей ме сіздерге? Кей кезде классикалық қазақ әншілері деп неге атамаймыз деген сияқты ойлар пайда болды. Қалай қарайсыз? Сол қазір бір үрдіс сол дәстүрлі деген әнге де болсын, жалпы домбыра қобыз ұстағандардың бәрін дәстүрлі болып кетті қазір. Енді оны енді қаншалықты екенін былай қазір айта қою қиын. Бірақ бізде мысалы Астана қаласы әкімдігі мемлекеттік филармониясында халық ән бөлімі дейміз біз. Өзімізді халық ән бөлімі, сонда мысалы жаңағындай халық ән бөлімінің әншілері. Біз сол бөлімде, мен өзім сол бөлімде жұмыс істеймін мысалы. Енді оны дәстүрлі деп басқа дәстүрлі классикалық десек тағы да ол енді классикалық ұлттық ән өнері десек қалай? Ұлттық ән өнері десек болады мысалы. Жалпы дәстүрлі ән өнері осы енді дәстүрлі деп айтамыз өйткені осылай деп айтылып кетті. Мысалы біздің арқадағы ән салу өнері өзіңіз бітірген мысалы Қайрат аға, анау батыстағы Ғарифолла Құрманғалиевтің мектебі, мына жақтағы Амандық Көмековтің Маңғыстаудағы, Жетісудағы Кененнің кешегі дәстүр шашубайдың арқадағы дәстүрі болса, қазір оңтүстіктің дәстүрі Майлықожаның дәстүрінде айтатын Сыр бойының дәстүрі дейміз. Осының барлығы қаншалық зерттеліп қазір қойылып жүр?
Қазір енді жастарды білмеймін осы бірағында кезінде Ілияс Жақанов ағамыз мысалы қаншама бір жанның әндерін тапты. Оны Қайрат ағамыз нақышына келтіріп, өңдеп, халыққа жеткізіп, қазір сол әндер мысалы осы 2-3 жыл бұрын Қайрат ағамыз бенен Айтбек Нығызбаев бауырымыздың бірігіп жасаған үлкен энциклопедиялық кітабы Сырсандық деген кітабы шықты. Ол жерде де мысалы көп деген мысалы осы құлтума мысалы көп дәріптеле бермейтін, көбісі біле бермейтін мысалы соны сол кісінің әндерін зерттеп, сол кісінің әндерін тауып, жаңа нотаға түсіріп, қанша әндерін халыққа жеткізді. Енді қазіргі жастарда енді магистратурадағылар енді жазып жатыр, бірақ олар енді соншалықты сол зерттеп жазып деп айта алмаймын, бар дүниеменен сол шектеліп жатқан сияқты. Ал негізі кезіндегі мысалы сол нелер болатынды қазір енді ондай бар ма жоқ па білмеймін, ауыл-ауылдарға жіберіп кәдімгідей творчество командировка экспедиция сондайменен жіберіп ән іздеп оның тарихын, шығу тарихын, кімдікі мысалы көп әндер кезінде өзіңіз білесіз мысалы халық әндер болып айтылып кетті ғой мысалы. Оның енді халық жиналып алып шығарған жоқ қой, енді оның да бір авторы болды, композиторы болды өзінің мысалы шығу тарихы болды деген сияқты сондай дүниелерді. Кейбір дүниелерге әлі де талас бар, әлі де талас, сегіз серінде де мысалы көптеген таластар айтылып жатыр. Оған енді сол мыналы жаңағындай консерваториядан болсын, біздің мына өнер университетінен болсын, жалпы министрліктен болсын сондай бір жаңағы нелер жіберсе, экспедициялық командировкаларға жіберсе, осы ауыл ауылдарға мысалы, әсіресе осы мінекей жаңағы магистратурада оқып жүрген студенттерімізді мысалы, сонда солар ізденіп, соларды қарап тауып, әлі де көп дүниелер бар ғой мысалы ауылда үлкендеріміздің, шешелеріміздің, аталарымыздың мысалы бір отырысқа барған кезде естімеген тың дүниелер мысалы естіп қалып жатамыз. Осы халық әндерін бірінші қазақ даласын зерттегенде мысалы Шохан Уәлихановтан бастап кешегі Потанин, Радловтардың өзі сол ең бірінші нотаға түсіріп біздің халық әуендерін тапсырған. Затаевичтер кезіндегі қазақтың мың әнін, 100 әнін тапсырған. Соңғы кезде қазақтың мың әні мың күйі дейтін таспалар жарыққа шықты. Бұл да үлкен жетістік деп есептеймін өз басым. Содан кейін біртүрлі осы қазақ әнін зерттеу, қазақ әнін дәріптеу шынында да бәсеңдеп қалған сияқты. Неліктен осылай болып жатыр, сіздер енді осы салада қызмет етіп жүрсіздер ғой? Мысалы өзіңіздің репертуарыңызда басқа әншілер білмейтін халық әндері бар ма? Басқалар білмейді деп айта алмаймын. Енді бізде енді сол көбіне сол ұстазымыздан үйренген әндер ғой, соның кейіннен жаңағы құлтуманың әндері репертуарымызға кіріп жатыр мысалы. Ал неліктен жаңағындай тоқырап қалған, енді оның барлығы былай сайып келген кезде көбіне сол қаражатқа әкеп тіреледі да, сосын кейін басы жап жақсы басталады да, арт жағы жалпақ тілмен айтсақ сүйрі құйымшақталып өзі қалып қоя береді мысалы. Әйтпесе басында жап жақсы идеялар, жап жақсы бір бастамалар басталады негізі. Сол кітаптарға деген сияқты көңіл бөлу, осылар шығару керек. Осындай мысалы сол жаңа өзіңіз айтып отырған мың әні мың күйі жалпы халыққа қол жетімді емес мысалы. Ол қанша бір шағын данамен ғана шықты да, ол мысалы жаңағы кітап дүкендерінде сөреде тұрса, басқа халық алып оны сатып алып үйіне барып қойып күй тыңдап, сол жерден ән тыңдап, ай мындай ән бір екен ғой, мына бір әнді естімеген әніміз екен деп отырса, нұр үстіне нұр ғой мысалы. Сондықтан оның барлығы былай ойлаймын мен, сол қаражатқа кеп тіреледі шығар, әйтпесе сол мың ән мың күйде мысалы сөреде таба алмайсың мысалы. Кезінде сол сыйлық ретінде берілді, әйтеуір қол жеткендер алып қалдық, ал былайға алған кезде ол кітап дүкендерінде сатылған жоқ. Нұрай, сосын мені бір тағы бір ойландыратын бір мәселе бар. Мысалы біз мына академиялық ән салуды, вокалистерді, үлкен әншілерді, опер әншілерін бұл европалық өнердің бізге келген нұсқасы деп түсінеміз әрине. Біз кешегі жаңа өзіңіз айтқан Әсет Найманбаевтарды, Ақан Сері Біржан Салдардың әндегі диапазоны біздің Европадағы бүгінгі үлкен әлемге танылған диапазондардан бірде кем емес екені өзіңізге белгілі. Ресейде Чайковский атындағы, Глинка атындағы үлкен осы опера әншілерінің бір жиыны болып тұрады.
Басқа арғы шетелдерді айтпағанда. Е, конкурстары. Е. А біздің қазақтың осы дәстүрлі әнінің жиындары өте ме? Жас таланттарды қалай тәрбиелейсіздер? Қалай додаға шығарасыздар? Бізде өтет бар, мысалы, жыл сайын мынау Жүсіпбекәлі Бекіп атындағы Қарағандыда мысалы конкурс болды, Мәди атындағы конкурс бар, Кенен Әзірбаев атындағы, Әміре Қашаубаев атындағы конкурстар жеткілікті. Мұхит атындағы, Ғарекең атындағы конкурстар мысалы ала беретін болсақ, бірақ соның барлығы былайша айтқан кезде жетім қыздың тойындай болып өтеді. Мысалы, кезінде мысалы Жас қанат дедік, Азия дауысы дедік, олардың барлығын анау конкурсанттар келген кезде сол самолеттен, пойыздан түскеннен бастап теледидарға түсіріп, жарнамалап оны, министр өзі қабылдауында қабылдап, әкімдер қабылдап, жаңағы қолпаштап, балақандарында салып, олардың жаңағы сахнаға шыққанға дейінгі қасында бір әншінің соңында бірнеше жаңағы несімен жүретінді, атқосшысымен жүретінді. Ал бізде мысалы осы Әміре Қашаубаев атындағы конкурс болыпты деген естиміз. Қай жерде өткенін, қалай болғанын тіпті білмейді қаласыз. Яғни жарнамасыз. Жарнама жоқ. Жарнама жоқ. Бір екіншіден сосын кейін айтыпты, өткіздік деген бір орысша айтқанда галочка ретінде өткізілетін сияқты. Әйтпесе біз өзіміз кезінде жаңағы Мүкәммановтар ең бірінші осы ненің лауреаты болды. Екінші Алматыда өткен жаңағы Әміре Қашаубаев конкурсында Бекболат Тілеухан бас жүлдені жеңіп алды мысалы. Одан кейін 92-де Семейде өтті. Онда да жаңағы біз қатысқан. Одан кейінгілерді қарап отырсаң, былай-былай деңгейі төмендеп кете берді. Ана жерде, мына жерде, бүйтіп жаңағы жерде. Әйтпесе 4 жылда бір өтетін бір олимпиада сияқты дайындалатынбыз біз оған. Әміренің лауреаты деген әнші үшін үлкен бір дәреже болатынды. Қазір бір қазір лауреат болған әншілердің өзін білмей жатамыз. Білмей жатамыз. Ол дәріптелуі жоқ, жаңағыдай насихатталуы жоқ, жаңағындай сосын кейін мынау енді көңілдеріңізге келмесін. Теледидарға барып осындай қазақы концерт берейік деп жатырмыз десеңіз, аттондарын ала қашады. Эстрада жоқ па ішінде, қандай танымал әншілер қатысады деген сияқты, оны өз басымыз талай көріп жүрміз. Өйткені біз Астана қаласы әкімдігі мемлекеттік филармониясы енді осы мынау карантинге дейін өзіңіз білесіз, талай концерттеріміздің куәсі болдыңыздар. Небір Біржан атамыздың әндерінен жеке циклдық концерт, Ақаннан, Кенен Әзірбаевтан, мысалы Жамбылдан, Абайдан небір концерттер беріп жатырмыз. Соны айтамыз, келіп түсіріп алыңызда, өзіңіздің ана алтын қорыңызға сақтап қойып көрсетіп отырыңыз, ақша да сұрамай, ештеңе де сұрамай, өздеріңізге келіп түсіріп алыңыз. Оны түсірту үшін бәленбай ақша, егер өзің шақыратын болсаң, төлеу керек, оны мүмкіндік көтере бермейді. Яғни біз дәстүрлі әншілерді әлі де мемлекеттік ұлттық идеологияға айналдыра алмай отырмыз. Айналдыра алмай отырмыз, иә. Кезінде Алматыда сондай бір орта бар еді. Зиялы қауым бар еді. Ағаларымыз бар еді мысалы. Анау Асқар Тоқпанов ағаларымыз, жаңағындай енді Ақселеу ағаларымыз бір концертті жібермей залда отырып, өзіміз ол кезде студент кезімізде талай куәсі болдық. Мысалы жәкеңдерге, әй, анау әнді айтшы, Жәнібек, ақтан беріні жырлашы, Жәнібек, жаңағы ақ қайыңды айтшы деп мысалы көрермен залдан отырып тапсырыс беріп, сонда мысалы ана қазақ концерттің залдары сыймай отыратынды. Бізде сол орта кішкене қалыптаспаған. Бізде анау шақыру билетін беріп, аға, осындай концертіміз болайын деп жатыр, Абай атамыздың әндерінен концерт берейік деп жатырмыз десең, сол кісілер келмейді. Небір депутаттарға да апарып береміз мысалы осындай келіңіздер деп. Басқа да зиялы осындағы үлкен-үлкен ақсақалдарымыз бар мысалы. Апарып береміз, бірақ андай өкінішке орай көп жағдайда келе бермейді. Дәстүрлі әншілердің қазір кім тыңдайды? Жастар тыңдай ма қазір? Көпке топырақ шашуға болмайтын шығар, енді тыңдайтын жастар да бар. Негізі сол орта буыннан жоғарырақ тыңдайды ғой. Негізі адам өзі жас кезінде көп нәрсені ойламайды да, кішкене ақыл тоқтатқаннан кейін барып, оң солын танығаннан кейін барып, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін бағалағаннан кейін барып, жаңағы жақсы нәрсеге қарай бет бұра бастайды ғой. Сондықтан ойлаймын, сол біздің негізгі тыңдармандарымыз сол орта буыннан жоғары. Болашақта дәстүрлі әннің тағдыры, өмірі, біздің халықтың соны бағалауы қалай болады деп сіз елестетесіз? Мен үмітпен қараймын, өйткені жаңағы айттық қой, қазақтың қара домбырасы бар да, әні өшпек емес, тілі бар да, діні бар да. Біздің дәстүрлі
өнерге, әңге енді-енді мінекей бет бұрып, енді-енді жағдай жасалып атқан сияқты ке, осыдан бір 15-20 жылдай бұрын тіпті кішкене қиындау болып кеткен тінді. Сондықтан да біздің тыңдармандарымыз әлі алда нағыз қазақ өнерінің жаңағындай қазақ әнінің абыройының артатыны осы мінекей бір-екі жылдан кейін басталатын шығар деп ойлаймыз енді. Аханның тағдыры, Біржан Салдың тағдыры менде қатты тебірентеді. Соңғы кезде Біржан Сал дейтін фильм жарыққа шыққан білесіз, оны ұйымдастырып басты рөлді сомдаған Досхан ағамыз. Мысалы Ахан туралы да, жаңағы Әсет Найманбаев туралы да, Шашубай туралы да бір-бір көркем фильмнің сюжеті дайын ғой деп ойлаймын, егер халықты іздесе. Осыған пікіріңіз қандай жалпы? Жалпы негізі осындай дүниелерді көбірек көрсету керек сияқты. Бізде қазір мына телесериалдар деген түсініксіз кинолар, мына фестивальный фильм дейді де мысалы, бір түсініксіз кинолар қаптап кетті. Иә, жаңа өзіңіз айтып отырғандай, жаңағы Ақан сері туралы мысалы кезінде Совет үкіметінің кезінде бізде қазақ фильмде түсірілген бір аты есіме түспей отыр. Құлагер ғой деймін. Сондай фильм түсірілген түнде. Жаңа өзіңіз айтып отырған Әсет бабамыз туралы да мысалы оқсын тарихы тұнып тұрған бір фильмдік не ғой, оқсын енді кішкен өмір жолы қиындау болды мысалы. Өлімінің өзі мысалы соның барлығын жақсы бір сценарист болып, жақсы жүйеге келтіріп, әдемілеп түсіретін болатын болса, өте бір тамаша дүние болып шығар еді деп ойлаймыз мысалы. Шәшекеңнің өзі бір бөлек дүние, оқсының өзі мысалы бір ақ қайың менен қазақтың жүрегінде қалды, бірақ оқсының цирк өнеріндегі мынау аттың құлағында ойнап аттың үстіндегі өнер көрсетуінің өзі бір үлкен өнер мысалы. Солардың барлығын жасаса әрине бір үлкен үлкен дүниелер шығады деп ойлаймын. Өнерге деген жаңағы біздің жоғары жақтан кішкене көзқарастар болса, баяғыда өзіңіз білесіз көркемдік кеңес деген болатын да, қазір сол жағы жоқ десек те болады. Композиторлар одағында мысалы көркемдік кеңестен ән өтіп, сүзгіден өтіп барып сахнаға шығатын да. Қазір небір әндер, плагиат әндер көбейіп кетті мысалы жаңағы эстрадада әсіресе. Плагиат әндер, жаңағындай ақшасы бар әншілер көбейіп кетті. Біздің мына Роза апаларымыз мысалы, Мақпал апаларымыз, Нұрғали ағамыз мысалы, сол кісілердің дәріптелуі кішкене аздау. Қайрат ағамыздың өзі мысалы қазір 70-ке, биыл 70-ке келді Қайрат ағамыз. Ол кісілер туралы да мысалы Қапаш апамыз туралы да Құлышеваны дәріптелулер аз мысалы. Ол кісілерді көп концерттерге шақыра да бермейді мысалы. Қазір бір формат деген шықты, рейтинг деген шықты. Сол рейтинг дегенді негізі қазақтың өнерінен алып тастау керек сияқты. Сондай-сондай кішкене бір нелеріміз бар енді, әттеген нелеріміз бар. Жалпы қазір қазақ өнері қарыштап дамып келе жатыр деп айтыламыз. Өйткені әр қалада филармония бар, әр облыста жаңа жерде дәстүрлі әншілер бар, оркестрі бар, ансамбльдері бар. Рахмет, Нұрай, бүгін студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге. Әрине, қазақ өнері туралы бұдан да көп деп айтуға болады, терек деп айтуға болады. Мәселелер өте көп. Десек те сіздің шығармашылығыңыз соның ішінде бір төбе. Шығармашылық табыстар тілейміз, деніңізге саулық тілейміз. Құрметті көрермен, қазақ өлмей өлмейтін әндер бар. Ол қазақтың халық әндері, қазақ композиторларының әндері, кешегі Аханның, Біржанның, Шашубайдың, Мұхиттың, Ғарекеңнің шығармашылығы. Ел аман болсын, жеріміз бүтін болсын.